кейбір көзілдіріктер жағыннан көруге мүмкіндік береді. Кейбірі алыстан. Хоя Люкс заманауи көзілдірікті линзаларымен сіз алыстан да, жақыннан да тамаша көретін боласыз. Хоя Люкс кез келген қашықтықты бір көзілдірікте бірдей көру мүмкіндігі. Оптика салоны 8-ші шағын аудан Ағайынды Жұбановтар 290А. Ассаламу алейкум, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары, сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Жарысқа түскен екі көліктің бірі өзенге құлады. Кеше түнгі 12-лерде Сазды өзеніне жеңіл көлік құлады. Жедел құтқару жасағы кезекшілік диспетчерлік қызметінің жетекшісі Оксана Кичигинаның сөзінше екі жас жігіт жағалауда бір-бірімен жарысқан. Өтеген Сейітов көшесі бойында олар облыстық прокуратура жағынан ойын-сауық сауда орталығына қарай қатты жылдамдықпен келеді. ВАЗ-2115 автокөлігін тізгіндеген жас жігіт рөлге ие бола алмай машина өзенге құлаған. Жүргізуші судан өзі шыққан, оны есеңгіреген күйі жедел жәрдем көлігі алып кетті. Ал құтқарушылар арнайы техника көмегімен көлікті жағаға шығарды. Басқа зардап шеккен ешкім жоқ. Биыл облыста 15 адам суға кетті. Оның бесеуі 14 жасқа дейінгі бала. Суға батып кеткендердің 98% шомылуға тыйым салынған жерлерде тіркелген. Қазір қала маңындағы су жағалауларында құтқарушылар мен тәртіп сақшылары үгіт-насихат жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бүгін қалалық жергілікті полиция қызметінің өкілдері жағажайларды аралады. Жанар Датқызы. Жағажай 2017 бұл облыстық төтенше жағдайлар департаменті мен қалалық жергілікті полиция қызметі бірлесуін ұйымдастырған рейттің атауы. Мобильдік топтың құрамында 23 тәртіп сақшысынан тұратын атты кавалерия мен 10-нан астам учаскелік инспектор бар. Олар бүгін қала маңындағы жағажайларды аралап, тыйым салынған жерлерде жүзіп жүрген халықпен сөйлесті. Өкінішке орай бүгін оларға ешқандай жаза қолданылған жоқ. Бұл жолы ескертумен шектелді. Бауырым, бері қарай шығасыздар ма? Нараға түсіруге болмайды, тыйым салынады. Жоқ, нараға сен ескертуксіз. Енді қайталанбасын. Жоқ, мына жерге знак жоқ, знак қойып қойыңдар, сосын біз түсеміз суға. Ешқандай знак жоқ, қайдан білейік біз? Адамдар түсіп жатыр, біз келіп түстік. Бір жазда осы демалмаймыз, шайқас шығып жұмыс ол коллектив болады. Судағы қайғылы оқиғаның басты себебі жүзе білмеу. Түбі терең жерге барып, қалса жеткілікті қатты ағын немесе толқын соғып батып кету ықтимал. Тәртіп сақшыларының айтуынша, ыдыс аяғы дүние мүлкімен келіп, екі күндеп судың жағасында түнейтіндер бар. Рейд барысында полицейлер жағажайларда алкоголь ішіп отырған алтақ төбелікті анықтады. Біздер қазір жазда, мына біздер купальный сезонда мына речкіні жегінде профилактика жүргіземіз. Көбінесе мына садовский коллективте ұрлық болады, соларды қылмысты болдырмаймыз, алдын аламыз. Сондықтан көбінесе мына түсуге болмайтын жерде адамдар түседі. Сосын арақ ішкендер болса 440 статьямен толтырамыз. Көбінесе үлкен адамдар, кішкентай балдар жүреді. Балдар жүргенде әке шешесі қараусыздан жұмыста болады. Сондықтан балдарын үйінен шығармаса екен айтарым, көп кішкентай балдар көбінесе батып кетеді. Сосын қараусыз болғаннан кейін олар речке келеді, речкеден уже арзан батып кетеді. Құтқарушылар ең алдымен балаларды қараусыз қалдырмауды ескертеді. Алкогольден бас тартқаныңыз жөн, суға шомылуға арналған жерлерге ғана барып, қауіпсіздік ережелерін сақтаған абзал. Мәселен, қайық, катамаранмен жүріп, суға секіретін экстремалдар да бар. Тіпті жүзу шегі көрсетілген белгіден асып кететіндер де жеткілікті. Оларға 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Ожидается жаркие дни, субботы. Ертең 43 градус ыстық күтіп тұр. Ақтөбеліктер суға барады демалыста. Облыс аумағында ресми тіркелген 31 жағажай бар. Оны Ақтөбеде. Сол жерлерге барсаң жөн, балаларыңызды суда қараусыз қалдырмаңыз. Жағажай 2017 шарасы шомылу маусымы аяқталғанша жалғаспақ. Құтқарушылар мен полицейлер жаздың соңына шейін жағажайларды бірлесе аралайды. Тыйым салынған жерлерде суға шомылып жүргендер әкімшілік жазаға тартылады. 11345 теңге айыппұл төлейді. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Денсаулық сақтау басқармасы жемқорлыққа қарсы қалай күресіп жатыр? Бүгін Ротан партиясының қалалық филиалы жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекеттер жөніндегі қоғамдық кеңес бүгін осы мәселені талқылады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Светлана Есенаманованың айтуынша, халық үшін жағдай жасалған. Дегенмен қалалық мәслихат депутаттары мен прокурорлар мұнымен келіспеді.
Облыстағы денсаулық сақтау саласындағы жұмыстар Нұр Отан партиясының қалалық филиалы жандағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы сәрекеттер жөндегі қоғамдық кеңесте талқыланды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Светлана Есинаманованың айтуынша, басқармада халықтың арыз-шағымы мен өтініш-тілектерін тыңдау үшін барлық жағдай жасалған, сенім телефоны бар. Одан өзге әр жұма сайын басқарма басшысы тұрғындарды жеке қабылдайды. Жыл басынан бері сенім телефонына 600-ге жуық қоңырау түскен. Халыққа тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемін түсіндірдік, медициналық қызметкерлердің қызметімен таныстырдық. Облыстағы барлық медициналық мекемелерде денсаулық сақтау саласына қатысты ақпараттар жетерлік, кез келген уақытта тұрғындар ала алады. Оған қоса тегін дәрі-дәрмектерді алу туралы да айтылады. Ал жемқорлық пен құқық бұзушылықтың алдын алуға қарсы жұмыстар жүйелі және тұрақты түрде жүргізіледі. Дегенмен шаһар басшысы Ілияс Испанов қалалық бөлім басшылары мен қоғамдық ұйым өкілдері қалалық мәслихат депутаттары қатысқан кеңейтілген отырыста мәселелерде көтерілді. Қойылған сауалдарға уақытылы жауап берілмейді, халықпен ашық байланыс жоқ. Сіздер ешқашан сұранысқа уақытылы жауап бермейсіздер. Одан кейін қоғаммен байланыс аз сіздерде. Біз мемлекеттік сатып алу бойынша комиссия құрамына енгізу туралы сұраныс жібергенбіз. Оны қанағаттандырмадыңыздар. Бізді комиссия мүшесі ретінде емес, сарапшы ретінде қатысуға ғана рұқсат бердіңіздер. Жұмыстарыңызды жұртқа көрсетіп жасаңыздар. Депутаттардың сынынан кейін құзырлы орган өкілдерде облыстық денсаулық сақтау басқармасы мамандарына рейтингтің төмендеуіне келіп соғатын істерді болдырмауды ескертті. Оғанда негіз бар. Үстіміздегі жылдың бірінші жарты жылында, қазіргі таңда Ақтөбе медициналық колледжінде бір қылмыстық іс тіркеліп, тергелу үстінде. Жалпы енді басқа да заңбұзушылықтар бойынша енді жасалып жатқан жұмыстары бұл департаменттің өте көп. Жаңа арыздар шағымдарды қарастыру мәселесі бойынша біз өз тарапымыздан айта кетерлік жағдай болса, бұл жерде біз үстіміздегі жылдың бірінші 90-ында рейтинг бойынша тексерістер өткіздік. Сол рейтингке біз біраз енді көңіл аударып рекомендация берілді. Прокурорлардың айтуынша шаһардағы екі медициналық мекеме құны 148 теңге тұратын анықтаманы 10 есе қымбатына сатқан. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Ертең шаһарымызда туған жерге тағзым республикалық акциясы аясында Қорайлы ауылдық округінің күндері өтеді. Тұңғыш президент атындағы орталық саябақта кешкі сағат 7-де мерекелік концерт болады. Қолөнер бұйымдарының жәрмеңкесі өтеді. Шеберлер тұрғындарға қамшы көріп, ертоқым жасауда үйретеді. Саябақ аумағында туған жерге тағзым акциясы аясында ауыл еліміздің алтын қазынасы фестивалі өтуде. Сол фестивальдің ертең 29 шілде біздердің Қорайлы ауылдық округінің күні өтеді. Сіздерді соған шақырамыз. Үлкен көркейман өпраздардың концерттік бағдарламасы болады, халықтық дәстүрлерді дәріптеу болады, көрмелер болады, спорттық ойындар болады. Соның бәрін келіңіз, көріңіз, тамашалаңыздар дегім келеді. Жаттықтырушыларға арналған семинар өтті. Облыстық олимпиада ізбасарларын даярлау орталығында бүгін 2025 жылға дейін дене шынықтыру және спорт саласын жаңғырту мәселесі талқыланды. Туған жерге тағзым республикалық акциясы аясында өткен семинарға мәдениет және спорт министрлігінің бас сарапшысы Бақытжан Есжанов қатысты. Жаттықтырушылар дене шынықтыру пәнінің мұғалімдері спорт саласының дамуы жөнінде сөз қозғады. Ақтөбелік Бақытжан Есжанов спорттың еркін күрес түрімен айналысқан. 2008-2011 жылдары еркін күрес және әйелдер күресіне мемлекеттік жаттықтырушы болған. Күн сайын қаламызда қоныс спорт сарайы маңымен 12-ші шағын аудандағы саябақта бірнеше спорт түрінен қоғамдық жаттығулар өтеді. Танымал спорт клубтарының ұйымдастыруымен тұрғындардың сүйікті спорт түрлерімен тегін жаттығуларына мүмкіндік бар. Жаттығулар кесте бойынша сенбі, жексенбі күндері кешкі сағат 19:00-де және дүйсенбі, сәрсенбі және жұма күндері таңғы сағат 9:00-да басталады. В рамках программы «Салауатты Ақтөбе» общественные бесплатные тренировки. Ересектерде балаларда тегін жаттыға алады. Балалар фитнесі, карате, тайквандо, ушу секілді шығыс жекпе-жектері түрлері бар. Осы сенбіде жаттығулар 12-ші шағын ауданындағы саябақта кешкі сағат 7-де басталады. Өткен жылы қоғамдық жаттығуларды өткізе бастадық, сұраныс болды. Биыл жалғастырып жатырмыз. Бұл бұқаралық спорт түрлерін жандандыруға көмек береді.
Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмәм. Аман сау болыңыздар.